Arakin. Иә, бізде көп жастар жазады негізі. Инстаграмда дайрект жазады. Ағлан, сіз сияқты спортпен айналыссақ, Азиз, сіз сияқты спортпен айналыссақ, сол үшін біз ойладық, эстафета ұйымдастырсақ, тренировка жасақ бірге деген сияқты. Сол үлгі жастарға үлгі болатындай. Үлкені көп балалар жазады, жастар енді өсіп келатыр. Сондықтан осындай ой келді екеумізден. Иә. Сол. Иә, жастарға айтарым, жаман жаққа еліктемеңдер. Спорт деген ол жастайынан денсаулыққа қарау керек. Ол қалай айтсам болады сіздерге, өте өмірлік қадамға пайдасы бар. Пайдасы бар. Онда былай істейік, иә, сіздер челлендж жасайсыздар, иә. Онда қазір өз үлгілеріңізде мысалға бір 50 отжимание дейміз ғой, соны көрсетіп қалған халыққа қалауымның тұрақты көрермендеріне жолдасаңыздар. Керемет болды жігіттер, жарайсыңдар, иә. Бұл негізі эстафетаның басы, негізінде біз былай ойлағанбыз ғой. Кроссфит деген спорт бар. Соның каждый упражнениеден 4 упражнениені уақытымен орындайтын. Негізі ол бір эфирде болады. Келешекте алдағы уақытта көреміз, иә. Түсінікті. Ал енді хэштег бола ма мысалға? Қалаулым кроссфит немесе қандай хэштегпен сол видеоны әлеуметтік желіге жүктеу керек? Хэштегті келесі бағдарламада айтамыз, бір ойластырып алайық. Иә, түсінікті. Онда Ағлан мен Азиздің парақшаларын міндетті түрде бақылап жүріңіздер. Ол жерде қызықты видеолар және хэштегтің аты белгілі болады, иә? Түсінікті, рахмет. Отырыңыз. Рахмет. Біздің жігіттер де қалыспай жатыр ғой. Сержан тіпті приседание жасап кетті. Онда былай істейік. 11:30-да YouTube арнасындағы эфир басталмастан бұрын қыздар приседание жасасын әр кезде, ал жігіттер қауымы отжимание жасасын. Иә, келістік.